Ірі жол көлік оқиғасы Ақбосаға мен Талжыбек көшесінің қиылысында тіркеледі. Мұнда ВАЗ 2101 мен Лада 2110 маркалы автокөліктері соқтығысып қалған. Жигули орта тұсынан соғылып, жолдың қақ ортасына көлденең тұрып қалады. Көргендердің айтуынша, екінші көлікте жүкті әйел жолаушы болған. Оның жағдайын дәрігерлер бақылауға алды. Қай жүргізушінің кінәлі екенін оқиға басына келген инспекторлар анықтап, материалдарды жинақтап, әкімшілік сотқа жолдайды. Одан кейін кінәлі жүргізушінің сақтандыру компаниясы екінші тарапқа шығынды өтеп беруі тиіс. Қонаев Гүлзарының бойында ВАЗ 2104 автокөлігі мен Volkswagen Golf автокөлігі соқтығысып қалады. Оқиға түнгі уақытта тіркеледі. Volkswagen автокөлігінің жүргізушісі соққы салдарынан көлігін басқара алмай жол жиегіне шығып кеткен. Көліктерге айтарлықтай материалдық шығын келтірілді, абырой болғанда адамдар аман. Жүргізушілер мәселені өзара шеше алмайтын болғандықтан оқиға басына мамандарды шақыртты. Енді кінәлі жүргізушінің автокөлігі уақытша айыптұраққа жабылады. Шұғыл шақырылым бағдарламасының тұрақты көрермендері қоғамда орын алып жатқан заң бұзушылықтар жайында видеоға түсіріп алып, біздің арнайы WhatsApp нөміріне жіберіп жатыр. Мәселен, мына оқиға Қырғызбазар маңында болған. Видеоны түсірген автор былай дейді. Жүргізушілерді кінәлі қылады, қағып кетсе. Мынаған енді не істеу керек? Жол патрульдік полиция қызметкерлерінің жұмысы емес пе? Штраф салу керек мына адамдарға. Заң қайда қарап отыр? Бұл Қырғызбазар маңында болған. Жер асты өтетін жаяу жүргінші жолы бар емес пе? Осы жағдай бойынша кім шара көру керек? Осындай сауалын қойып отыр көрермен. Так, пешеход қанандай. Машина қойды, еще пешеходты жауып тұр ма машина. Ассалаумағалейкум, осындай көліктер жазалау болды ма, адам өте алмай тұр да, жерде жолдың бәрін жауып тастаған. Тура адам өтетін жерге машинаны қойып, құлдап кетіп қалған машина.